Еліміздің бағыт-бағдарын айқындайтын Қазақстан 2050 стратегиясында ананы қорғауға айрықша мән берілген. Әйелдерге үндеу деп басталатын бұл бөлім өзінің маңыздылығымен ерекшеленеді дейді сарапшылар. Еліміздің маңызды құжатында болашақ ана бүгінгі қыздардың сапалы білім алып, жақсы жұмыспен қамтылып, тәуелсіз болулары үшін барлық жағдай жасау жайы айтылған. Ал нәзік жандылар өз кезегінде заман талабына сай сәнденуге, банк карточкаларына ие болып, көлік жүргізіп, қызмет жолын қалыптастыра алулары тиіс. Бұл әйел заты үшін үлкен жауапкершілікпен қатар зор мүмкіндік, дейді ғалым Гүлмира Сұлтанбаева. Әйел адамда ол жаңағыдай қоғамдық өмірге белсенді қатысуын, ол мемлекет тарапынан қолдау табуы, Біріккен Ұлттар ұйымының арнайы бағдарламасы бойынша бізде өте жақсы жұмыстардың қолға алынуы, арнайы мемлекеттен жаңағыдай әйелдер саясатына қатысты мемлекеттік бағдарламалардың қабылдануы, бұның бәрі де Қазақстанның зайырлы қоғам екенін, ашық қоғам екенін, жаңа өмірге, ертеңгі өмірге нық сеніммен қадам басатын жас болса да, бірақ өте мықты, серпінді, қуатты мемлекет екенін тағы да бір дәлелдеп отыр. Бүгінде лауазымды қызметте жүрген аналар көп. Мысалы, мемлекеттік басқару органдарында жұмыс істейтіндердің 55% әйелдердің үлесінде екен. Қазір Қазақстанда 3 әйел министр қызметінде болса, парламент депутаттарының 24% да әйелдер. Ал жалпы 260 нәзік жан қалалық, аудандық, ауылдық жерлердің әкімдері. Қоғамдағы әйелдердің ролін жоғары бағалап, тең құқылы жағдай жасап отырған елбасының бұл саясаты заман талабы, дейді сарапшы. Әйел бір қолымен бесікті, бір қолымен әлем тербейді. Сол сияқты біздің Қазақ елінің бесігі түзу, өз орнында қалыпты тербелу үшін де әйел азаматтардың үлкен саясатқа, үлкен билікке араласуы әпте заңды. Себебі қоғамның барлық тетігінде әйел адамдарының өзінің орны бар. Олар бала тәрбиесіне де, білім беру саласына да, ғылыми зерттеулерге де, басқа да бір экономиканың немесе инновацияның, тіпті ғарыштық зерттеулерге дейін олардың мүмкіндіктері, әлеуеттері жетеді. Қоғамның барлық саласын кешенді қамтыған Қазақстан 2050 стратегиясы мемлекеттің одан әрі дамуына және оның жаһандық кезеңде әлеуеті мол ел ретінде қалыптасуына үлкен серпін береді, дейді ғалым. Алуа Маханбет, Николай Кишенин,